Хабарымызды жалғастырамыз. Облыс орталығында жақында ғана атауы ауысқан тәуелсіздік даңғылына көше аты жазылған тақтайшылар іліне бастады. Жаңа пішіндегі тақтайшада тәуелсіздік сөзі ою-өрнектермен көмкерілген. Бүгінгі таңда Павлодар қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі шаһардың ең ұзын даңғылына 600 маңдайша ілуді жоспарлауда. Қазірде оның 50 тақтайшасы орнатылды, қалғаны тамызға дейін толығымен ілінбек. Бұған бюджеттен жалпы соммасы 4,5 миллион теңге жұмсалған. Сондай-ақ осы даңғылдың Естай көшесімен қиылысар тұсында көше атауын айқындап тұратын үлкен билборд та қойылды. Айта кетерлігі, бұл даңғыл Павлодар қаласындағы ең ұзын әрі ең кең көшелердің бірі болып саналады. Сондықтан көше бойында тұрғын үйлер, әлеуметтік нысандар мен ойын-сауықтық сауда үйлері көптеп салынған. 80-ге жуық жер үйлер бар. 80-ге 79-80-де қазір мынау көп қабатты үйлер. Одан кейін мемлекеттік мекемелер бар, мектептер бар, садиктер бар. Соның барына қазір 600-ді келеді. Еткені кейбір үйлерде, ұзын үйлерге біз екеуден шөйден қоямыз. Жалпы 275-ге біз табличка үйлер бар, мекемелер бар. Сол себепті қазір 600 деп тұрған себебіміз, оның кейбір үйіне екеуден шөйден қойдады. Соны біз есептегі бойынша 600-ге таям біз орнату керекпіз.